Сәлем достар, бүгін сендерге фермершінің екінші бөлімін шығарамын, өйткені фермерші ауылдан қалаға келетін сәтімде, сонымен аяқталып еді ғой видео, естерінде ма? В общем, сол видео 500 лайк жинап тастаған екен, сол мен уже қалаға келдім. Лайктарыңды басып, каналға тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңдар. О, мамам күтіп алыпты ғой мені. Мам, привет, қалайсың? Мен келдім ауылдан. Жағдайың жақсы ма? Мен жақсымын, өзім бар ғой. Ау, қызым дейді. О, кеттік, үйге кіреміз. Ура! Үйді жаман сағым кеттім бар ғой. Этаж үйде тұрған маған ұнайды бар ғой, сондай этажный домдарды. Бір этаждық үйлер қатты ұнамайды. Кең үй болған, күшті ғой. Так, айтқандай уже біз мектепке кетуім керек, мама. Сондықтан мен ештеңе тамақ ішпеймін. Мені күтпей қой, сен жұмысыңа бара бер, суға түсіп алып шығуым керек. Ештеңе білдірмедің ба? Жоқ, ура, бізде айтқандай осы жыл мектептегі соңғы жылымыз. Ура, ура, ура. Так, кеттім онда мен суға түсіп алайын, а сен жұмысыңа бар. Так, суға түсіп алайыншы. Ой, рахат-най. И кеттік, енді менің бөлмемнен так киімді ауыстырып алайын, школаға киетін киімдерімді. Так, мама жуып қойған шығар деген үміттемін. Так, гардероб қайда еді? Уже ұмытып қалдым мен бар ғой. Гардеробтың қайда екенін. Так. Мұнда мет, гардероб мына үйде. Мұнда емес екен. Мына жерге онда өзім қойып ала салайын ба? Сөйтейінші, осы бөлме әдемі екен. Так, мынаны қойып алайын. Все, қойдым, енді киім ауыстырамын. Бүгін мектепке мынаны кие салайын. Так, мына оныншы емес екен, мынаны киейін. Все, мен дайынмын, достар. Мектеп форманы сағынып қаптым. Все, енді кеттім мектепке. Так, мама кетіп қалған сияқты. Мектепті сағынам деп ойламаппын. Сәлем дейді. О, Зарина, Иса, бәрі кеп қойғансыңдар ма? Привет, қалайсыңдар? Менен бұрын ерте кеп қойыпсыңдар, мен кішкене кешіп қалдым ғой деймін, сендерді көргенмен қуаныштымын. Апай бар екен ғой мұнда. Сәлеметсіз бе, апай? Ағылшынға кеттік дейді. Қай орынға отырсам екен, давай ортасына, мына жерге отыра салайын. Все, осы жерде отырайын. Так, отырыңдар, давайте тез қобалжып тұрмын дейді. 3 ай каникулдан келдік қой, біз уже ұмытып қалдық біраз нәрсені. Так, біздер сыныпта 6 оқушы болып отырмыз ғой қазір. Қалғандары қайда? 1-2 тағы да оқушы келмеген ғой деймін. Сабақ басталды дейді. Иә. Шуканай көмектесші дейді. О неге? Үй жұмысын берші, жасамадым дейді. Қандай тапсырма берді дейді. Етістіктер ғой сол. Қайталау еді ғой, вроде ешнәрсе бермеген сияқты үйге. Так, апай мені шығарып жатыр. Ура, шықсам шығайын. Так, келдім. Апай етістіктерді айта берейін ба? Кажется, маған айта бер деп тұрған сияқты, иә? Тағы да қасыма оқушы шығарайын деп жатыр ғой деймін, күте тұрайын. Так, бәсе, иә, ше болады дейді. Тұра тұрыңдар, онда етістік деген іс-қимылды білдіретінді айтамыз ғой. Апай, бастайық па біз онда? Зарина екеуміз. Екеуің айтыңдар дейді, окей. Так, бастайық онда. Swim, жүзу, армандау, drive, айдау, be, болу, pat, қою, run, жүгіру. Жарайды, апай, отыра берейік. 5 отырыңдар дейді бізге, апай. Етістік десе бізде Иса К машина деп жазып қойған ғой. Адам күлкісін келтіріп ше. Етістік қой, етістік. Так, Зарина тоже қалыспай күшті айтып шықты етістікте. Достар, сендер қандай етістікті білесіңдер? Давайте комментарийға жаза кетіңдер. Комментарияда бір-бірінен кейін етістіктерді жалғастырып айтыңдар. Давайте енді оларды көрейік. Так, Аян шықты, Ғалымжан, Иса шықты, сосын тағы біреу шықты. Бұны аты жазылмапты, білмеймін. Ран жүгіру дейді. Оны мен айтып қойдым. Сторм, дауыл дейді. Ол етістікке жатпайды. Сабақ бітті. Қоңырау, келесі сабаққа барыңдар дейді. Ура, кеттік достар. Так, ұлдарды алып қалып жатыр. Қыздарға ғана шығуға болады екен. Ойма, кешіп болып кетіпті ғой. Мен үйге апарып тастаңдаршы. Білейін, апай балаларды алып қапты. Жарайды. Так, химия дейді, келесі сабақ. Білейін, мен химияға қатысым келіп тұрған жоқ. Қашып кете салайыншы. То кеш болып кетті уже. Даже апай бәрін жібере салған сияқты. Аянмен бірге үйге жетіп алайыншы. Ура, мені үйге апарып тастайтын болды. Біз келдік үйге. Ура, рахмет, пока-пока.
Ура, бізде келесі күн басталды. Мама, жұмысқа барам, 4-5 күн үйде болмайым дейді. Ура, үйде жалғыз қалам. Окей, мам, үйді шашпа дейді. Иә. Тез сабаққа дайындалуым керек. Қазір үлгермей қалам сабаққа, әйтпесе шашымды жуып тарап алайын. Все, шашымды тарап алдым. Мама бүгін үйде болмайтын болса, сабаққа осы киіммен кете берейін. Әйтпесе школьный формаңды ки деп айтады. Мен яқты класстастарым жиналып қапты, мама ашуланып жатыр, кім болар деп. Мама, мен кеттім сабаққа. Все, класстастарым ғой менің. Так, кеттік. Давайте. Апай ұрсатқан шығар. Кеттік, қош жүріңдер. Апай тез келсін дейді. Окей, кеттік. Базарлық тез кеп қойдық мектепке. Парковка. Все, жеттік, келдік. Ал, түсейік. Апай, кешіріңіз, біз кешігіп қалдық. Апай, кіруге бола ма? Ана жаққа отырайыншы, аяның қасына. Апай, бір жолға ренжімеңізші, соңғы оқу жылымыз ғой. Свет жағыңдаршы, өшірген нес? Жағыңдар. Апай ұрсып жатыр бізге. Класстағылар кешірім сұрап жатыр. Кім жағып өшіріп ойнап тұрған? Досан жаққа отыршы. Мына жерде орындық жоқ. 4 жуканай дейді. Не үшін? Түсінбедім, апай, не үшін 4 маған? Ойбай, саламатсыз ба балалар дейді. Директор кепті ғой. Орнымыздан тұрайық, саламатсыз ба ағай? Новенький директор ғой. Тұрсандаршы, директор келді ғой. Ё-майо. Тұрмамайсыңдар ма орындарынан? Так, аға жас па денен шынықтырудан дейді. Жоқ, балалар дейді. Өлянар. Все, орнынан тұрып отыр. Так, аян 5 бәрінен бірінші келді дейді. Бірінші келген жерге баға қойып отыр ма? Окей. Так, директор ағай не дейді екен түсінбедік. Сіне тақтаға бітіру кеші болады деп жазып қояйық. Так, мен енді сендердің жаңа директорларыңмын дейді. Отыра беріңдер дейді. Әлде тұрып тұрғандар бар екен. Отырыңдар. Ура, бітіру кеші болады дейді. Ұмытпаңдар дейді. Окей, ұмытпаймыз. Ойбай, бітіру кеші ертең ба не уже? Ақша төлемейміз дейді. Бітіру кеші ертең дейді. Ё-майо. Әдем болып келіңдер дейді. Онда бізді сабақтан босатыңызшы. Біз бүгіннен бастап дайындалуымыз керек. Мектепте қалғым келеді дейді. Дейді. Апай, бізді босатыңызшы, дайындалу керек біз. Директор балаларды босатыңыз деп бұйрық беріп жатыр апайымызға. Үйлеріне қайтсын дейді. Давай, апай, жіберіңізші. Дұрыс айтасың, Жуканай дейді. Конечно, дайындалу керек біз ғой. Студенттік өмірді сезім келеді дейді. Ертеңге дайындалу керек, үйіне қайтсын. Апай, болсаңшы, қайтыңдар дейді. Ура, кеттік, қайтамыз. Бүгін бізде день X, яғни бүгін бізде бітіру кеші болады, достар. Мектепті аяқтаймыз, біз бітіруші топпыз. Тез келсін, қазір ақылдасамыз. Достарым келді. Енді қалғандары қайда? Пока что екеу ғана кепті. Так, давайте тез келіңдер. Келді. Так, үшеуміз жарайды ақылдаса берейік. Апайға сыйлық жасайық. Кім қандай сыйлық береді? Давайте сөйтейік. Дейді. Мен өз басым апайға айфон берем. Мама менің бай ғой. Айфон берем мен. Гүл берем, флешмоб билейік дейді. Флешмобқа дайындалу керек біз онда. Біз достар қайда дайындаламыз? Төртеуміз 6-дан болса ғой. Мен доспен қырылып жатқан болам. Апай не болып жатыр деп келгенде бәріміз құтты болсын деп кетеміз дейді. Күшті. Қазір біз флешмобқа дайындалайын деп жатырмыз, достар. Так, сонымен танец бірден бастаймыз. Ал бәріміз бірге давайте. Так, Акош анда қозғалмай тұр ғой. Так, давай, Акош. Міне. Все, енді келесі танец 3. Бәріміз бірде бастайықшы дейді. Бірде болып отыр ғой енді. Енді 4-ші. Так, 4-ші би дос басымен бір қоям қыз. Біздікмен бірде билесейші. Так, жарайды, келесі 5-ші. Флешмобымыз қуып кетті біздің бар ғой. Бір-бірмен ұйқаспай кетті. Все, давайте 7-мен аяқтайық. Дос вообще басқа билеп жатыр. Осымен дайын біздің флешмоб. Енді мектепке қарай барамыз. Мектепке келсек ешкім жоқ, бірақ Акошты қарандар әдемі болып кетіпті. Класстар гүлмен дайындалып жүр ғой. Рахмет сенде дейді. Рахмет. Апайлар мектепте емес екен, получается, бітіру кешін апайлар басқа жақта ұйымдастырыпты. Қазір үйді іздеп көреміз апайдың атынан. Таптым, міне қарандар. 11-ші дом. Қалған бәрін 11-ші домға шақырдым. Уқты, қарандар қалай күшті дайындалған. Так, давайте ішке кіріп көрейік енді. Іште не болып жатыр екен? Мәссаған, үйді қараңдар.
базар жоқ дайындап тастапты дейді. Я күшті мәссаған. Так, рахмет сендер үшін дейді директор айтады. Ал апай қайда? Еще тағы бір оқушты үйленмес. Так, ағай аян қазір жоқ, ол басқа қалаға кетіп қалды, папасы больницаға түсіп дейді. Ойбой, жазылып кетсін жарайды. Так, директор біздің апайға барып келетін болды, үйде қалыңдар дейді. Окей, пока тамақтанып алайық, давайте келіңдер. Так, енді қазір біздер егер апайымыз келмейтін болса, пранкты жасайтын боламыз. Апай келмесе ағайға. Егер ағай болмайтын болса, апайға. Бізге дос айтады, түнде қазір смейка жасаймыз дейді. Смейка деген не ал? Түнде машинамен жүреміз, сигнал басып, оңға солға дейді. Змейка деп айтады ғой ондайда. Бәсе смейка деген не деп скамейканы ойлап қуып отырмын ғой мен. Кеттік. Ағай бізге гитарасымен музыка қойып беріп жатыр, бәріміз билейін деп жатырмыз. В общем, әркім билей алғанша билеп жатырық, енді бар ғой, қумай ішпей қоятын. Иу дейді, бізде қиу деп қояйық. Ағай билесеңші дейді. Ағай билеп те музыкасын татып та үлгеріп жатыр ғой. Өзім билеймін десем, дос артынан қалмай жүр ғой. 2012-лер қайда дейді. 2025-тер қайда? 2000 жылға дейді, 2000-дер қайда дейді. Қараңдар, ағайдың биін қараңдар. Опана, базар. Мәссаған, 2000-дер қайда, 2012-лер қайда дейді. Деспасито, та-та-та-та-та-та-та-та, 2026-лар дейді. Вообще, базар жоқ, қудық біз бәріміз. Вау, қарандар, күшті салют атылып жатыр. Базар жоқ, күшті, прям күшті өтті. Давайте енді пранкты жасап жіберейік. Давайте апай келе жатыр екен, доспен Заки екеуі төбелесіп жүрсін. Біздің салют далаға да үйге де атылып жатыр. Еще күн шыққанда атып жатыр ғой біз деген. Таң атқанша, базар жоқ, вечеринка күшті өтті. Мұнда уже пранк басталып кетті. Апай шақырып келейік та. Апай сізге сыйлық дейді. Сыйлығын сосын бересің, тұра тұр. Апай төбелесіп жатыр, жүріңіз, апай. Ё-май, неқта бір-бірін қазбатшын шығаратын болды. Апай жүрсеңші, не қатты қалдыңыз? Біздің апай ауыратын еді ғой кішкене. Сол ауырып қалды ма екен? Жоқ, жазып жатыр бір нәрсе деп. Неге бармай жатыр? Ерегісіп қалды аналар дейді. Апай болсаңшы, жүрсеңші, апайды көтеріп алайық. Енді апайымыз кішкене қартайып қалды, неғып жүрмей тұр екен. Әрең дегенде апайымыз келді ақыры. Апайымыз қой деп айтпай жатыр ғой, не болды екен? Бурабайға берген қағазын әлі ұстап тұр ғой апай. Ура, наконец-то апайымыз әйтеуір қарады-ау, тоқтатты-ау әйтеуір. Апай тұр ғой, тыңдасаңдаршы, сыйласаңдаршы деді-ау. Все, енді біздер қазір салют атамыз да, сонымен пранк екенін айтамыз. Апайға бәріміз подаркымызды беріп жатыр. Жалпы вечеринка күшті өтті, достар. Ал енді кеш болса, біз бірден змейкаға шығамыз машинамен. Ура! Так, мен скинімді дайындап алдым. Сыртта кімдер бар екен көрейін. Уже дайындалып жатыр екен. Ура, кеттік змейкаға. Ухты, неше машина бар мына жерде? 6 шақты машина бар. Так, мен досқа отырып алдым. Бізде машинаны күшті дейтін дос 2 шақты есімде қалған әйтеуір. Вау, 4 машина. Ухты, кетті змейка, қараңдар. Біздің машина четко жасап жатыр змейканы. Қалғандары қайда? Давайте тезет жетіп алыңдар, достар. Змейкадан қалып кетпеңдер. Шөптің үстіне бармаймыз. Опасно. Ана машина дәл біздің ізбен келе жатыр. Так, басқа машиналар қалып кетті, четі бар ғой, я? Біз сияқты змейка алдымызға шығып кеткен екен. Қазір мен тағы өзімде машинамды алмасам, солай змейка жасайық, давайте. Күшті келе жатырмыз, қараңдар. Біз пока змейканы жасаймыз дегенше таң атып кетті. Жарайды, енді кеттік. Мен скоростьмен де аз ба, или жүре алмаймын. Ана же бір машина аударып қапты, ё-моё. Давайте кеттік, біздікілердің машинасы емес шығар деп ойлаймын. Змейкамыздың түрін қараңдар. В общем, змейка жасадық па, достар. Базар жоғара жеңсе салды. Ёшкин Мадрид. Не істеп үйрену керек, машина айдап үйренбесем болмайды, что-то бар ғой. Скоростьны азайтып тастадым, хотя вообще бұлжырады. Күшті келе жатыр. 3 машина жасасақ вообще тема. Қараңдар, змейка шығып жатыр бізден. Ура! Күшті. Ой, бізді мұнда гаишник па, полицейский ма тоқтатып тұр екен. Ладно, түсе салайық, бара салайық. Сәлеметсіз бе? Зығана емес, біздің алдымыздағы машиналарды тоқтатып тұр екен ғой. Өзім сөйлесем дейді дос, жарайды, мен мына жаққа кетейін, сіз тұтқындалдыңыз дейді. Жігіттер өздерің сөйлесе салыңдар онда, окей? Бірақ маған пистолетін көрсетіп тұрған емес, жынды оқыған ба? Сөйлессеңдерші енді. Екеу сөйлесіп отыр яғни. Таста мылтықты дейді. Мылтық емес қой, ол пистолет қой, дос. Ой, мен не ақып тұрмын, апайға звондамайын ба, тез апайды шақырмаймын ба? Мама папамызға айтқанша мұғалім шақырайық та бірінші. Так, телефоным қайда? Апайға звондайын. Алло, апай. Болмаса кімге звондайық? Директорге, ағай деп.
Так, менімен сөйлес, не болды деп сөйлесіп жатыр полицейскийлермен. Сіздерге штраф немесе 2-3 айға түрмеге дейді. Ема. Так, штраф төлей салған артық одан да. Ой, біздің класстағы балдарды қалай сөйлесіп жатқанын көрдіңдер ма? Қыз тұр ғой, таста пистолетті деп сөйлесіп жатыр базар. Так, тұра тұрыңдар, маған хабарлап айтып жатыр. Бізде класстағы қыздар бар емес па? Вот солар тоже авария болған екен, олар табуым керек. Больницаның айналасындамын дейді. Так, скорость тез көбейтіп алайық. Больницаның айналасында дейді. На жақтама. Ё-моё, не жақта екен ғой, ё-моё, дәл артында тұр екен ғой. Қарандар, машина плотно аударылып қапты. Ема, есінен тамып қалды дейді. Тез неге больницаға апару керекпіз. Ё-моё, не жақта, давайте тез екінші Заринаны алып келіңдер. Тез полицейскийлер қайда кетті? Мына жерде тұрады ғой жаңа. Жарайды. Ё-моё, тез больницаға, тез. Блин, барлығы жақсы болса екен. Ё-моё, қалай аударылып қап жүр бұлар? Өзім жатып аппын ғой. Давай жат. Қазір алып келемін енді екіншісін. Қыздарды больницаға апардық, бірақ полицей біз жібермей тұр. Штраф төлейміз, пожалуйста. Ойбай, бізді жібердіңіз. Ана жақта қыздарды помоға кетей болып жатыр. В общем, екі қыз жүріп кеттік, өзім барам дейді. Мынау әлі выпускнойдың шапкасымен жүр ғой. Тастап апты әлі. Жоқ, бұл заңға қайшы дейді. Не деген заң еді, жарайды. Полицейский участокқа көлігін қайда, енді көлікпен барайық. 2-3 ай түрмеге штраф төлейміз дедік қой, жаңа апай шақырып қойдық қой біз. Ойбай, пистолет. Мен бұны жасаған дейді, жаным, бұйра басым. Мен бұны жасаған деп өз мойнына алып жатыр ғой. Ойбай, маған наручник тағып ал деп тұр. Все, кеттік, ал наручник тағып алдық. Мама пистолетін көрсетеді, маған қорқынышты. Базар жоқ, ақшаны қашан тауып үлгерген біздің балдар. Штраф төлеп жатыр. Алам екен бұлағай, алса қайтеді, ё-моё. Алсайшы, ағайдың қасына өзім суретін қойып қойын ба? Криминал дейді. Криминалист па сен не? Құжатқа қол қою керек дейді, әкел қол қойып тастайық. Рахмет, жігіттер, ровно уақытында алып келіңдер ғой. Ақшаны қол қойыңдар дейді, кәс. Қолым шешсейші, қалай қоям қол? Все, біз штраф төледік деп қолымыз қойдық. Наконец-то бізге кете берсіндер болады дейді. Ал мен талып қалдым осы кезде. Стресспен құлап қалдым, ал. Сіз неге бір жол жасайтын семейкаға соттайын деп тұрсыз дейді. Мен жата берем ба? Апарсаңдаршы больницаға, құдай-ау. Полицейский апара жатыр, әйтеуір, оған да рахмет. Так, больницаға бара кірдік, ал. Все, мен орнынан тұрып алдым уже, есімді жиып алдым. Кіріңіз, сізді тексеру керек дейді. Қыздар қайда, мен қыздарды көрім керек. Апай қайда қыздар? Ё-моё, 2 қыз түсті бағана больницаға. Акош тұрып апты, енді екінші Зарина қайда? Дәрігер қайда деймін олар? Тексерген жоқсын ба не? Дәрігер, немене деген жазбайды? Ауыз ашылып тұра берем ау өстіп. Қыздар қайда? Ойбай, түрі жоқ болып кетті вообще. Түрін қайда? Адам қорқытып. Так, біздің Зарина деген қызға операция жасап жатыр дәрігер. Блин, көлік апаты қай жерде болды дейді. Оны дым білмейді ғой полицейский. Неге біз айтуымыз керек, дәрігер шықты, уайымдамаңыздар дейді. Аман қалама деп сұрап жатырмыз енді біздің оқушы қызды. Так, все, жыламай күтейген жауабын, аман қалатын сияқты что-то. Әрине дейді. Ура! Рахмет сізге дәрігер, бағана деген орыс ватрек дәрігерге жақсы болды аман қалатыны. Мен крем шыдай алмаймын. Біздің класста Иса Заринаны ұнататын еді, жақсы көретін еді, ол кіре берсін. Жоқ дейді, кіре берсін дәрігер. Полицейский әлі кетпеген ғой. Сіздер үшін қуаныштымын, дәрігер жарайсыз дейді. Енді оны мойындау керек, дәрігер молодец, аман алып қалды. Сонымен достар, біздің мектеп историясы бітіру кеші осымен аяқталды. Сендерге история ұнаған болса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Сендермен бірге болған Жуканай. Всем пока-пока.